RSA алгоритмі ашық кілтпен шифрлеу. RSA алгоритмін пайдалану үшін ашық және құпия кілттер генерациясы жасалады. Келесі қадамдарды орындаймыз. Бірінші қадам: берілген өлшемдегі P және Q екі кездейсоқ жай сандар таңдалады. Одан кейін екінші қадам: P және Q көбейтіндісі мен n саны анықталады. Яғни n тең P көбейту Q. Ал енді үшінші қадам: Euler функциясына саламыз. Бұл жерде phi тең P алу 1 көбейту Q алу 1. Осы функция арқылы phi-ді тауып аламыз. Ал бізде төртінші қадам яғни ашық кілтін таңдаймыз. Бесінші қадам D саны таңдалады. Ал алтыншы қадамда осы D саны анықталады. Ол үшін D көбейтілген E мод phi яғни тең 1 осы қатынасы орындалатындай D саны анықталады. Жетінші қадамда D жабық кілті пайда болады. Ал енді орындалатын іс-әрекеттерге келсек, қадамдар бойынша. Бірінші қадам: жай сандар, яғни 2, 3, 5, 7. Осы жерден өзімізге қалаған 2 жай санын таңдап аламыз. Бізде 3, ол P, 7 саны Q жай саны болды. Осы жерден біз n санын табамыз. Ол үшін P және Q сандарын көбейтіндісі бізде n санын береді. Үшінші қадамда Euler функциясын саламыз. Бұл функция бойынша бізде phi 12 болды. Енді E саны табуымыз керек. Ол үшін мына тәртіпті сақтауымыз қажет. Бірінші, жай сан болуы тиіс. Екінші, phi мәнінен кем болмау керек. Яғни phi-дан E мәні төмен болу керек. Яғни бізде phi 12, 12-ден төмен жай сандар бізде 2, 3, 5, 7, 11. Phi мәніне байланысты бөлінбейтін сандар жатады. Яғни ондай болса 12 саны 2 мен 3-ге бөлінбейді. Бөлінеді. Бұл жерде біз E санын 5 деп алуымызға болады. Бізде E санын 4-ші қадамда 5 деп алдық. Бізде ашық кілт 5 болды. Ал 5-ші қадамда бізде D санын таңдаймыз. Яғни D сан жай сан болу керек. D санын формула арқылы орындаймыз. Бізде формула D көбейтілген E phi мод phi 1. Осы қатынас орындалу керек. Бізде phi 12, E 5. Осы қатынас орындалатындай сан бізде 17 жай саны. Бізде D 17 деп алдық. Яғни 17 бізде жабық кілт. Ал енді бізде ашық кілтіміз 5 және 11 E мод және жабық кілтіміз 17 және 21 бізде табылды. Енді шифрлеу және дешифрлеу. Шифрлеу және дешифрлеу келесі сулабын жүзеге асады. M бастапқы мәтінін шифрлеу. Шифрлеу формуласы M E дәрежесі тең мод N тең S. Бұл хабар жіберушімен орындалады. Дешифрлеу келесі формуласы. Бұл хабар алушымен орындалады. Яғни формуласы бізде S дәрежесі тең мод N тең M. Енді шифрлауға келсек. Мысалы, бек деген сөзді шифрлаймыз. Бізде алфавиттік реттік бойынша B 2-ші, E 5-ші, K 11-ші тұр. Ашық кілт бойынша шифрлаймыз. Бізде ашық кілтіміз 5 және 21. Енді формулаға салсақ,
2'nin 5-ci erejesi bölüngen, yani mod 21, bizde 11. Osылay bizde şifrlaymiz. Bizde sol kezi şifrlangan matn Q, K, Q, B sanları çıktı. Osa sayt arqılı biz kalkulatorga solsak ona yechib bo'ladi. Al endi deshifrlaymiz. Olsun JavaScript bo'yicha shifrni ochamiz. O'zi JavaScriptimiz 17-21. Yuqorida ko'rsatilgan formula bo'yicha solib 11-17 erejasi mod 21 bizga 2, 5 va 11 sonlar chiqadi. Bu bizga afaqat kiritganimizcha qaytadan aslındagi matnimiz шыға keldi. Al endi qo'llanma editdir. Axborotni qo'rg'ov және axborot xavfsizlik huquqi cho'qi o'rinlarning studentlarga arналған. Endi qo'llanma kriptografiya, Abdixalq endi Asanbayevning kitoblari qo'llanildi. Sizlar de o'sha kitoblarni olib qozog'cha materiallarni ko'rsangizlar bo'ladi. Nazarlaringizga rahmat.